Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 11 сәуірге арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Күн ашық ауада танысуда, әуесқойлар арасында қарым-қатынаста және сапарларда өте жақсы өтеді. Ол саяхат үшін, сондай-ақ үлкен сатып алулар үшін сәтті болады. Торпақ. Кез келген жердегі істер үшін қолайлы күн: жаңа заттарды сатып алудан бастап пәтерді жөндеуге дейін. Денсаулық проблемалары болуы мүмкін, күтініп жүріңіз. Егіздер. Жеке тәжірибеңізді мақтан етпегеніңіз жақсы. Сіздің сәтсіздіктеріңізге қуанатын адам жаныңыздан табылады. Ақшамен бөлісуге асықпаңыз және ештеңе сатып алмас бұрын жақсылап ойланыңыз. Шаян. Күн әртүрлі азғыруларға толы болады және сіз өзіңіздің қолыңыздан не келетінін және қай жерде тоқта деп айту керектігін нақты түсінуіңіз керек. Сіздің жағымсыз эмоцияларыңыздың ағып кетуіне жол бермеуге тырысыңыз. Арыстан. Кезең белсенділік көрсету үшін өте қолайлы емес. Мүмкін болса, демалуға тырысыңыз. Сізге сәйкес келмейтін адамдармен татуласу мүмкіндігін табыңыз. Физикалық және эмоционалдық стресстен аулақ болыңыз. Бикеш. Бұл күні тағдырлы шешімдер қабылдауға болады. Бұл қарым қатынас жасауға, ақпарат іздеуге, саяхаттауға жақсы уақыт. Сізді жаңа романтикалық хобби күтуі мүмкін. Қаржы саласында ақылға қонымды экономика қағидаттарын ұстанған жөн. Таразы. Енді сізде қыңырлық оянуы мүмкін. Бұл сіздің айналаңыздың талғамына сәйкес келмейді және соның негізінде қақтығыс болуы мүмкін. Маңызды әңгімені отбасы мүшелерімен, әсіресе үлкен кісілермен бастамау керек. Сары шаян. Барлық салалардағы кез келген белсенді әрекеттерден аулақ болуға тырысыңыз. Уақытты бос әңгімеге жұмсағаннан гөрі үндемеу жақсы. Мерген. Бұл күні сіз белсенді әрекет етіп, жетістікке сенуіңіз керек. Бұл махаббат іздеген бойдақтар үшін керемет кезең. Көбірек уақытты үйден тыс жерде өткізіңіз. Тау ешкі. Енді сіз өз шешіміңізді көрсетуіңіз керек. Күн азғырулар мен қызықтыратын мүмкіндіктерге толы. Егер сіз дұрыс шешім қабылдағыңыз келсе, өз қалауыңызға емес, жақындарыңыздың мүдделеріне көңіл бөлуіңіз керек. Бос уақытыңызды оңашада өткізбеуге тырысыңыз. Су құйғыш. Күн өте жақсы болмауы мүмкін, өйткені тұрақтылық пен өзіне деген сенімділік болмайды. Денсаулық пен көңіл күй үшін басқаларға жеңілдік жасау мағыналы. Жақындарыңызды қуантуға тырысыңыз. Балықтар. Ішкі даусыңызға көбірек сеніңіз, әсіресе сізді алаңдататын адамдарға қатысты. Енді сіз қиындықтың қайта шығатынын сезесіз. Ақшаны қарызға алмауға тырысыңыз, өйткені кейін оны қайтару өте қиын болады. Сәуірдің 11-іне арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Народное радиода «Жұлдыз жорамал».